Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, эфирде қорытынды жаңалықтар, алдымен аңдатпаны көрейік. Маңызды мәселелерді шешуде мәслихаттың рөлі қандай, жергілікті өкілді органдардың жыл бойғы жұмысы өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте баяндалды. Қособадағы қуаныш, Сырым ауданында су жаңа мәдениет үйі пайдалануға берілді. Латын графикасына негізделген қазақ әліпбиін енді онлайн режимде үйренуге болады. Өңірде үш.нүкте елатын.кз интерактивті ақпараттық жүйесі іске қосылды. Қала көшелері көк мұзға айналды. Көктайғақтың кесірінен ауруханадан бірақ шыққан адам саны бір тәулікте 50-ден асты. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаласына орай ашылған Оралдағы музейге бүгінгі таңда бір жыл толып отыр. Осы музейдің атқарылған жұмыстары мен алдағы жоспарлар туралы қорытынды жаңалықтардан толығырақ біле аласыздар. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Беларусь Республикасы қауіпсіздік кеңесінің мемлекеттік хатшысы Станислав Заспен кездесті. Кездесу барысында Нұрсұлтан Назарбаев ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының бас хатшысы лауазымына Станислав Засты кандидат ретінде қолдайтынын, оның бұл лауазымда қызмет ету үшін қажетті білімі мен тәжірибесі бар екеніне тоқталды. Сондай-ақ әңгімелесу барысында Қазақстан президенті ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы жұмысының тиімділігін қамтамасыз етудің маңызды екенін атап көрсетті. Санкт-Петербурге глава государства приняли решение. Мемлекет башылары Санкт-Петербургте Александр Григорьевич Лукашенконың ұсынысы бойынша сіздің кандидатураңызды қолдау жөнінде шешім қабылдады. Сіз осы ұйымға мүшелдердің башыларымен кездесуді бастап кеттіңіз. Бұған дейін Бішкекте болдыңыз. Қазір Қырғыз Республикасы ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымына төрағалық етуде. Сіздердің кездесулеріңіздің жақсы өткеніне сенімдімін. Сіз әскери адамсыз және тиісті біліміңіз бар. Беларусь Республикасының бас штабында қауіпсіздік кеңесінде қызмет атқардыңыз. Ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының жұмысымен таныссыз, түрлі кездесулер мен жиындарға қатыстыңыз. Біз сізді қолдайтын боламыз. Нұр Отан партиясында жаңа пікірталас алаңы өз жұмысын бастады. Енді рухани құндылықтарды дәріптеу, тарихи сананы жаңғырту, мемлекеттік тіл мен мәдениетімізді одан әрі дамыту сияқты ұлттық мәселелер осы алаңда кеңінен талқыланады. Тек қазақ тілінде жүргізілетін бұл жобаның мақсаты қазақстандық қоғамды толғандырып жүрген өзекті рухани мәселелерді талдап, оларды шешудің тиімді жолдарын қарастыру. Жобаның алғашқы тұсаукесер отырысы тәуелсіздігіміздің рухани негіздері тақырыбына арналды. Спикерлер елдігіміздің рухани тірегі саналатын басымдықтарға кеңінен тоқталды. Сондай-ақ елбасының ұлы даланың жеті қыраты бағдарламалық мақаласында айтылған стратегиялық міндеттерді жүзеге асырудың негізгі бағыттарына назар аударды. Ашық пікір алаңында Мәулен Әшімбаев жастардың бойында құндылықтар жүйесі мен тарихи сананы қалыптастыру қажет екеніне тоқталып, барлық қазақстандықтарды еліміздің ең басты ұлттық мерекесі тәуелсіздік күнін тойлауға өз үлестерін қосуға шақырды. Біздің кәсіпкерлеріміз, біздің сауда орталықтарымыз тәуелсіздігімізді тойлауға көбірек мән беретін болса, осы күндері өздерінің енді сөрелерін, витриналарын бұл ұлттық біздің енді нышандарымызға бір енді соған енді қатысты бір енді элементтермен безендіретін болса, сонда жұмыс істеп жатқан адамдар бір енді киімдерінде бір ұлттық символиканы пайдаланатындай болып жатса, арнайы бір жеңілдіктер болып жатса, арнайы бір акциялар болып жатса, әрине бұл енді осы тәуелсіздік мейрамымызды бір толыққанды, жан жақты тойлауға да өзінің бір үлкен әсерін тигізер еді деп есептейміз. Барлық деңгейдегі мәслихаттар әр өңірдің дамуы үшін маңызды шешімдер қабылдайтын құрылым. Облыстық мәслихат депутаттары экономиканың қарқынды дамуына, көкейтесті мәселелердің оңтайлы шешілуі жолында жергілікті атқарушы органмен бірлесе жұмыстанады. Жыл бойы атқарылған жұмыстар өңірлік коммуникациялар қызмет алаңында өткен брифингте баяндалды. Өңір дамуындағы басымдықтарды айқындап, жергілікті бюджеттің бірінші кезектегі міндеттерді орындауға бағыттау мәслихаттың негізгі жұмысы. Биыл ішкі өнім көлемі 1,12 триллион теңгеге жетіп, 0,16%-ға өсім көрсеткен. Индустрияландыру бағдарламасы бойынша құны 22 миллиард теңге болатын 10 жобаның қазір 4-еуі іске қосылған. Жоба аясында 360-тан астам жаңа жұмыс орны ашылмақ. Ауыл шаруашылығы саласына да айрықша көңіл бөлініп келеді. Осы жылы агроөндірістік кешенді дамытуға 12 миллиард теңге бөлінді. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 30%-ға артық. Ауыл шаруашылығына жалпы өнім көлемі 104 миллиард теңгені құрап отыр. Мал басында өсім бар. Шағын орта бизнес саласына келсек, шағын орта бизнес саласында субъектілердің саны 6%-ға артып,
қазір 40 мың бірлікті құрап отыр. Онда 115 мыңнан адам артық адам жұмыс істейді. Нұрлы жол, нұрлы жер бағдарламасының жүзеге асыруға республикалық қазынадан 36,3 миллиард теңге бөлінген. Ауыл аймақта 104 облыс орталығында 26 көпқабатты тұрғын үйдің құрылысы жүргізілуде. 7-20-25 бағдарламасы бойынша 71 пәтер берілсе, енді 280 пәтер тапсырылмақ. Бұдан бөлек елбасының 5 әлеуметтік бастамасының негізінде студенттерге арналған жатақхана құрылысы басталды. Елді мекендерге таза ауыз су, көгілдір отын тарту жұмыстары қарқын алған. 44 ауылдық елді мекенді 16 мың адамды қамтайтын газдандыру жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күнге 24 елді мекенге газ жеткізілді. Олар Ақжайық, Бөкеорда, Зеленов ауылдарында, онда 9 мыңнан астам адам тұрады. Бұл газ қамту жүйесі аяқталған кезде облыс көлемінде газбен қамтылу деңгейі 94%-дан 95%-ға дейін көтеріледі деп күтілуде. 3-6 жасқа дейінгі бүлдіршіндерді мектепке дейінгі біліммен қамтамасыз ету 100%-ға жетті. Соңғы нақтылаумен биыл облыстық бюджет 133 миллиард теңгеге ұлғайтылған. Былтырдан бері облыстық мәслихат депутаттары мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында іске асатын жобаларды бекітуге қатысады. Облыстық клиникалық ауруханаға магнитті резонанстық томография орнату, Шыңғырлау ауданының Лубенко ауылына дәрігерлік амбулатория салу сессияда қабылданған бірден-бір жобалар. Бұдан бөлек субсидиялауға жататын әлеуметтік маңызы бар маршруттар мен тегін дәрі-дәрмек тізбесін айқындады. Тағы да 7 ауру еніп, өте күрделі аурумен ауыратын және дәрі-дәрмекті сатып алу үшін үлкен шығындар қажет ететін дәрілі ауруларға облыстық бюджеттен қаржы бөлінетін болды. Әлеуметтік мәні бар деп табылған маршруттарда төлемақыны төмендетуге мүмкіндік берілді. Ал Орал қаласы бойынша осы тізбегенге қатынастарды ұтып алған жолаушылар таситын кәсіпорындар жаңа автобустар алуға қол жеткізді. Рухани жаңғыру бағдарламасының жергілікті жерде жүзеге асуы өкілетті органдардың күн тәртібінен түскен емес. Бұл ретте өңірде демеушілердің көмегімен 166 жоба қолға алынған. Мәслихат депутаттары республикалық қасиетті орындар тізіміне енген 7 нысанға жол салу, Жәнбектегі Ғұмар Қараш, Теректідегі Тақсай ханшайым кесенесін тұрғызуға, спорт ойын алаңдарын салуға атсалысқан. Гүлден Аюпова, Ербол Медғалиев, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы. Тәуелсіздік күні мемлекетіміз үшін ең маңызды мереке. Бұл күн қатпарлы тарихқа үңіле отырып, азаттығымыздың қадір қасиетін, бейбіт күннің бағасын сезінуге шақырады. Мереке қарсаңында қала әкімдігінде өткен салтанатты жиында облыс және қала әкімдерінің атынан 40-тан астам азамат арнайы алғыс хаттармен марапатталды. Салтанатты шараға қаланың құрметті азаматтары, мәслихат депутаттары, соғыс және еңбек ардагерлері, қоғамдық келісім кеңес мүшелері мен кәсіпкерлер шақырылды. Егемен еліміз тәуелсіздігін ту еткеніне 27 жыл. Осы жылдар ішінде еліміз әр салада даму жолына түсіп, Қазақстанды төрткүл дүние таныды. Қоғам үшін аянбай еңбек етіп, өзгелерге үлгі болған азаматтар өңірімізде де көп. Ширек ғасыр бұрын елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев салиқалы саясатымен дүйім дүниеге тәуелсіздігімізді жария етіп, мәңгілік ел болудың бірегей қадамын жасадық. Тұғыры тыныштық, тірегі тұрақтылық, тілегі татулыққа негізделген қазақ елін бүгінде әлем бейбітшілік бесігі деп мойындайды. Ынтымақты ұран, татулықты ту еткен бейбіт халқымыздың 27 жылда бағындырған белестері орасан зор. Осы уақыт аралығында әлемнің дамыған 30 мемлекет қатарына ұмтылған мемлекетіміздің толағай табыстары орасан. Шахар басшысы қаланың әлеуметтік экономикалық даму дәрежесі туралы баяндап бер. Тәуелсіздік жылдары ішінде облыс орталығында өндіріс 33 есеге, инвестиция тарту 113-ке артып отыр. Әр салада да ауыз толтырып айтарлықтай тәуір нәтижелері бар. Қаланың қарыштап дамуына әр тұрғынның үлесі зор. Солардың бір тобы марапатталып, алғысқа бөленді. Жайық жарығы мекемесі осы Орал қаласын түнгі жарығын және бағдаршамдарын жаяу жүргіншілер үшін қамтамасыз етеді. Бүгінгі Орал қаласының әкімі Мұрат Рахметұлының алғыс хатын алып отырмын. Өте қуаныштымын. Өзімнің сот саласындағы 5 жылға жуық еңбегімнің бағаланып марапатқа ие болып отқаныма өте қуаныштымын. Қала тұрғындарын тәуелсіздік мерекесімен құттықтаймын. Осы қала басшылығына алғысымды білдіргім келеді. Барлық қала тұрғындарының еліміздің егемендігі, тәуелсіздігіміздің тұғыры биік болсын дегім келеді. Облыс және қала әкімі атынан құрметке ие болған азаматтар да ризашылық көңілдерін білдіріп, естелік суретке түсті.
Лукпан Илю, Нурлан Идиров, Нуртай Батыргали, Ақжайық телеарнасы. Цифрлы Қазақстан бағдарламасы аясында өңірде жаңа жоба жүзеге асырылды. Облыстық тілдерді дамыту басқармасы латын графикасына негізделген қазақ әліпбиін халыққа онлайн режимде үйрету мақсатында 3w.elatin.kz интерактивті ақпараттық жүйесін жасақтады. Сайт ақпараттық танымды және оқу жаттығу мәзірінен құралған. Жоба авторы, филология ғылымдарының кандидаты Алтынбек Абдылмановтың айтуынша, Е-латын жүйесін құрастыру барысында профессорлар Әлімхан Жүнісбеков пен Сапархан Мырзабековтың еңбектері басшылыққа алынған. Жобаға цифрлы әліпби атауы берілді. Ақпараттық танымдық мәзірінде Орхон Енисей жазуынан бастап бүгінге дейінгі қазақ әліпбиінің тарихы берілген. Әрі ғалымдар мен қоғам белсенділерінің латын графикасы хақындағы пікірлері жазылған. Е-латын деп аталатын сайт бұл ақпараттық сандық көрсеткіш. Осы латын таңбасына көшуге қатысты көп деген материалдар шықты, бағдарламалар түсірілді. Солар сілтеме жасалып, сайтқа қойылатын дәрежеде болды. Сол сияқты пікірлер, ғалымдардың, жеке азаматтардың, үкімет адамдарының айтқан пікірлері қойылды. Ал оқу жаттығу мәзірінде азаматтар жаңа әліпбиді практикалық тұрғыда меңгере алады. Тапсырмалар 3 деңгейге жіктелген. Әрі әріптердің дұрыс оқылуын аудио жазба арқылы тыңдауға да мүмкіндік бар. Біреулер жетік меңгереді, біреулер осал меңгереді, біреулер орта меңгереді, біреулер нашар меңгеруі мүмкін. Сол нашар меңгеру болмас үшін, төменнен жоғарғы сатыға өрлеу үшін, яғни ізденісін тоқтатпас үшін осы деңгейлі оқыту қажет ау деп біз қазтесттің негізгі бағыттарын алдық. Бұнан не алдық? Таңбаны үйреген кезде бұл оқылым міндеттерде қажет. Жазылым міндеттерде қажет. Тыңдалым міндеттерде қажет. Е-латын интерактивті ақпараттық жүйесіндегі тапсырмалардың кем дегенде 50% сәтті орындаған азаматтарға арнайы сертификат табысталады. Жобаның тұсаукесерінде тіл мамандарына, педагогтар мен студенттерге сайттың ерекшеліктері түсіндірілді. Латын әліпбиін үйрену арқылы жаттығуларда жасап, тесттік тапсырмаларды орындай отырып, сертификатқа ие боламыз. Бейнені сөзбен жазу және берілген дыбысты сөзбен жазу сияқты тапсырмалар өте көп. Жоба авторының айтуынша, интерактивті ақпараттық жүйе алдағы уақытта жаңғыртылып, қосымша мәліметтер мен тапсырмалар салынады. Сайттан бөлек азаматтар ұялы телефонға цифрлы әліппенің мобильді қосымшасын жүктей алады. Еркебұлан Смадияров, Ербол Мендіғалиев, Айдос Кесимов, АЖС арнасы. Қазақстан Республикасы тәуелсіздік күніне орай Сырым ауданы Қособа ауылдық округінде мәдениет үйі пайдалануға берілді. Елді мекенде өнер шаңырағының тұрғызылуын қособалықтар көптен күткен еді. Нысанның салтанатты ашылуына ауылдықтар түгел жиылды. Қособа ауылдық округінде соңғы 4 жылда атқарылған жарқын іс көп. Білім ордалары күрделі жөндеуден өткізіліп, газ тарту жұмыстары толық аяқталған. Елді мекен тұрғындары ғаламтор мүмкіндіктерін пайдаланады. Енді жаңа мәдениет үйі ел игілігіне берілді. Бұған дейін ауылдағы мерекелік шаралар әр жерде өткізілетін. Жаңа ғимарат талантты өрендерді өнерге баулып, бос уақытын тиімді ұйымдастыруға серпін бермек. Тамаша үлкен әсем ғимараттың ішінде сол шараларды өткізіп, ауылдың мәдениетін көтеруге атсалсамыз дейміз. Оған енді барлық мамандар, жетекші мамандар, керекті мамандар келіп жатыр. Аудандық мәдениет бөлімінен демалыс орталығы барлығын жабдықтап, мәдениет үйі барлық заманауи техникамен жабдықталған, барлығы да сақадай сай дейміз енді. Ауылға ажар берген мәдениет үйі 6 айда салынып біткен. Нысан құрылысына жергілікті бюджеттен 90 миллион теңге қаржы бөлінген. Есть все для того, чтобы люди себя чувствовали. Мәдениет үйінде жастың да кәрінің де өзін жайлы сезінуіне бар жағдай жасалды. Алдағы уақытта мұнда барлық мерекелік шаралар ұйымдастырылып, өнерлі жас ұрпақ түлеп жат деп сенемін. Құрылыс жұмыстарына 60 адам тартылды. Ауыл тұрғындары да атсалысты. Өнер ордасы 200 орынға лайықталған. Ғимаратта заман талабына сай жабдықталған сахна, көрермен залы, түрлі үйірмелерге арналған бөлмелер және кітапхана бар. Аудандық бюджеттен бөлінген 3 миллион теңгеге техникалық жабдықтар сатып алынған. Бірлесіп еңбек ету, осы елді көркейтуге жасап атқан еңбектердің арқасында болып атқан нәрсе. Сондықтан да елбасының мынау келатқан тәуелсіздік мереке қасында елбасының жүргізіп отқан саясатының осы елді көркейтуге атқарып атқан жұмыстарының арқасында
Кейін мәдениет үйінде құтты мекен Қособатты мерекелік концерт ұйымдастырылды. Шараға алақандай ауылдан тілеп ұшқан әншілер, ақындар, жас өнерпаздар қатысты. Гүлдена Юпова, Бауыржан Шемерденұлы, Нұртай Батырғали, Ақжайық арнасы. Кешелі бері үздіксе жауған жаңбыр қала көшелерін көк мұзға айналдырды. Бұл жағдай аққалаттылар мен коммуналды мекеме жұмысшыларының жұмысын көбейтіп жіберді. Тайып құлап, майып болғандар саны бір тәуліктің ішінде 50-ден асқан. Ал ауа райын болжаушылардың айтуынша табиғаттың тосын мінезі апта соңына дейін сақталуы мүмкін екен. Табиғаттың тосын мінезі талайларды әпсетте тосылдырып тастады. Үлкендер аяғын аңдып басып амалдаса, ойын баласы мұз үстімен сырғанап қызық көріп жүр. Бұл күндері коммуналды мекеме қызметкерлерінде дамыл жоқ. 61-лік техникамен 300-дей жұмысшы халық көп жүретін аймақтарға тұз аралас құм себуде. 47344 қар шығарылды. Сонымен қатар қала бойынша және қалалық округтер, манағы Жатшиганск кенті бар, Крылозерное, Серебряково. Бірінші қоғамды көліктер жүретін аймақтарды тазалаймыз. Сосын манағы мектеп, балабақша, аурухананың жолдарын тазалаймыз. Қазіргі таңда қала бойынша құм, тұз арастырған құм 6200-дей құм шашылды қала бойынша. Қардың ерте түсуіне байланысты қордағы 1400 тонна құмның жартысына жуығы жұмсалып үлгерген. Дегенмен қыс біткенше инертті материалдарға тапшылық болмауы тиіс дейді мамандар. Ал сауда орындары, дүкен, өзге де кәсіпкерлік нысандарының иелері сірескен мұзды өз беттерімен ойып қауіпсіздік қамын жасауға міндетті. Екі аптаның ішінде тайып құлап мертіккендердің саны 355 адамға жетсе, бір тәуліктің өзінде 50-ден аса тұрғын дәрігердің көмегіне жүгінген. Ал ауа райын болжаушылар табиғаттың тосын мінезі әлі бірер күн сақталатынын айтады. Алдағы күндері облысымыздың ауа райына төменгі қысым әсер етеді. Атмосфер фронтарының өтуіне байланысты жауын шашын жауады, кей жерлерде тұман көктайғақ күтіледі. Шығыстан соғатын жел кей жерлерде 15-20 метр секундке дейін күшейеді. Ауа температурасы түнде 3-8 градус аяз, күндіз 0-5 градус аяз болады. Одан кейін ауа температурасы түнде 13-18 градус аязға дейін төмендейді, күндіз 5-10 градус аяз болады. Қала ішіндегі қарбаластан бөлек ауа райының қолайсыздығынан кейбір бағыттағы тас жолдар жабылуы мүмкін. Сондықтан алыс жолға сапарлайтын тұрғындар төтеншіліктердің кеңесіне құлақ түре жүргендер абзал. Назерке Тоғжан, Рүстем Ишанов, Айдос Кесимов, Ақжайық арнасы. Батыс Қазақстан облысының тәртіп сақшылары күшейтілген қызмет түріне көшірілді. Бұл алдағы мерекелерде қоғамдық қауіпсіздікті қамту мақсатында жасалып отыр. Қазір облыстық полиция департаментінің жеке құрамы құқық тәртібі жедел іс-шарасын өткізуде. 12-сімен 14-ші желтоқсан аралығын қамтитын шара мақсаты көшелерде және қоғамдық орындарда тәртіптің сақталуын қадағалау, қылмысты болдырмау және алдын алу. Қауіпсіздікті қамтудың кешенді шарасы жыл соңына дейін жалғасады. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің жеке құрамы 14-19 желтоқсан аралығында күшейтілген бағытта қызмет көрсететін болады. Ішкі істер органдары мен ұлттық ұлан жеке құрамы есебінен жаяу және автомобильмен патрульдеу бойынша нарядтар ұйымдастырылды. Елбасының болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламалық мақаласы ежелден еркіндік таңсаған халқымызға тың серпін берді. Өшкеніміз жанып, жоғалтқанымыз табылып жатыр. Тарихымызды түгендеп, тыңнан түрен салу арқылы жас ұрпақтың рухын көтеру үшін рухани жаңғыру музейі ашылды. Оған бір жыл ішінде келген адамдар саны 10 мыңға жуықтаған. Музей ұжымы кезекті тағылымды шараға ұйытқы болды. Рухани жаңғыру музейі тура бір жыл бұрын ашылды. Елбасының мақаласы түрткі болған бұл жәдігерлер орнына осы уақыттар алғында 10 мыңға тарта көрермен кіріп көрген. Музей қызметкерлері жыл бойы түрлі тақырыпта конференциялар мен кездесулер өткізді. Тарихшылар мен өлкетанушылар, мектеп оқушылары және студент жастарға тақырыпқа сай тағылымды шаралар ұйымдастырып, дәрістер оқыды. Музейге тек біздің өлкемізден ғана емес, өзге аймақтардан да келушілер де оң бағасын берді. Бұл шаралар біздің жастарымызға патриоттық тәрбие беру үшін, рухани жаңағы байыту үшін, рухын ояту үшін. Қазіргі біздің бүлдіршіндеріміз балабақшадан бастап, мектебі бар, жоғары орны оқуы бар, өзінің дәстүрін білуге, өзінің тарихын білуге, осы тәуелсіз жолындағы ата-бабаларының ерліктерін білуге. Егер соны біліп, өзінің рухани жаңағы жан дүниесін байытпаса, егер рухани ол дамымаса, қазіргі жаңағы мынау жаһандану дүниесінде қазіргі мынау дамып отырған өнеркәсіп басқа ма жаңағы соған жұтылып кетуі мүмкін ұлт ретінде. Музейдің ашылуына бір жыл толу құрметіне тарихи сазды шара өткізіліп, бөбекжайлар мен мектеп шәкірттері өнер көрсетті. Елімізді
тарихшылар және өлкетанушылар өткеніміз туралы әңгімелеп, жас буын өкілдерін отанын сүйуге бағыт сілтеді. Мына біздің тарихи тұлғаларымыздың қаншама жәдігеріміздер алып, қаншама мәліметтерін алып осы музейде қойып жатырмыз деп жатырмыз. Бірақ та біздің мына алаш қайраткерлеріміздің ұлы тарихшыларымыздың, өлкетанушыларымыздың, тұлғаларымыздың көптеген деректері шетелдің, Ресейдің архивтерінде сақтаулы. Міне, Құдай қаласа, кешегі мақаладағы айтылған мынау ең бірінші елбасының архив 2025 жылға дейін 7 жылдық бағдарламасының өзі бізге үлкен септігін тигізеді деп есептейміз. Тәуелсіздік күні мерекесі қарсаңында ашылған бұл қасиетті орын қызметкерлері алдағы уақытта да төл жұмыстарын жалғастыра бермек. Жаңа жәдігерлермен толықтырып, ұлы тұлғалар туралы деректер жинақтауда жоспарда. Лұқпан Елеу, Нұрлан Едеріп, Нұртай Батырғали, Ақжайық телеарнасы. Пятигорск қаласында Союз меха фабрикасы өндірген бағалы тондар көрмесі жалғасуда. Сауда орнында ерлер мен әйелдерге арналған тері өнімдерінің мол таңдауы бар. Түрлі үлгідегі тондарды сатып алушыларды қуантарлық жеңілдіктер де қарастырылған. Ресейдің Союз меха фабрикасы 30 жылдан бері қысқы киімдерді тігумен айналысып келеді. Құндыз, бұлғын, сусар, елтірі қара күзен терісінен тігілген тондардың 5000-нан астам түрі бар. Көзге көрік, ал қолға ұлпа болар бұйымдардың бағасы да қол жетімді. 4 жылдан бері ел аумағына тері өнімдерін тасымалдап жүрген фабрика өнімдеріне сұраныс жоғары. Сауда орнынан жағалы киімдермен қоса бөрік, көкірекшенің сан түрін табуға болады. Тауар түрлеріне жаңа жылдық жеңілдіктер қарастырылған. Предоставляем скидки до 50%-ға дейін жеңілдік жасаймыз. Сондай-ақ 2 жылға дейін пайызсыз бөліп төлеу мүмкіндігі қарастырылған. Қазіргі сән талаптарын ескере отырып тігілген тондардың барлық өлшемдерін әкелдік. Жәрмеңкеде қыз келіншектермен қатар ер азаматтарға арналған ішіктер бар. Бірінен бірі өтетін сәнді тондар ішінен таңдау жасау әсте оңай болмаса анық. Жарасымды киім табуға кеңесші мамандар жәрдемдесуге әзір. Тондар жәрмеңкесі Сырым Датов көшесі 28-2 мекен жайындағы Твой дом Кван сауда үйінде 25 желтоқсанға дейін жалғасады. Сапалы сыртқы киімнің мол таңдауынан сіз де құр қалмаңыз. Қазақ күресінен облыстың абсолютті чемпионы Сырым күрес мектебінің негізін қалаушы Оралбек Қожагелдинді еске алуға арналған дзюдодан республикалық ашық турнир байрағын көтерді. Жасөспірім ұлдар мен қыздар арасында өткен дәстүрлі додаға еліміздің бірнеше аймағынан 300-ден астам спортшы қатысты. Оралдық оғылан Оралбек Қожагелдин қамшының сабындай қысқа ғұмырында отандық спорт тарихында есімін алтын әріппен қалдырды. Байрақты бәсекелердегі жарқын жеңістері әлі халық жадында. Ол облыстың абсолютті чемпион атанды. Кейінгі жас спортшыларға әрдайым қолдау көрсетіп, Сырым күрес мектебінің іргетасын қалады. Аумалы төкпелі 90-шы жылдары жерлестеріне жасаған жақсылығы да аз болған жоқ. Даңқты спортшының есімін ұлықтау мақсатында Оралда жыл сайын республикалық турнир ұйымдастырылып келеді. Дода биыл 18-ші мәрте жалауын желбіретті. Бірек жыл бір өтпей қалған арасында үзіліс болды, бірақ мен сол дәстүрлі жалғасын бүгін биылға неде қолдау болады. Болашақта енді осы турнирымыз дейтін дәстүрлі болады есептейміз. Оған тек қана Қазақстан емес, ашық деп болғаннан кейін жаңа Ресей, басқа мемлекеттерінде қатысушыларды шақыратын боламыз. Республикалық ашық турнир 2 күнге созылды. Тартысты бәсекеге жерлестермен қатар Атырау, Ақтөбе, Маңғыстау, Түркістан облыстары және Астана қаласының дзюдошылары келді. Татамиде жасөспірім ұлдар 8, ал қыздар 5 салмақ дәрежесі бойынша күш сынасып, мықтыларды анықтады. Өзіміздің Орал қаласының баласымен бірісім. Ол өте жақсы көрсе, оны ризамын. Мен болашақта олимпийский чемпион және әлем чемпион болғым келеді. Менің программам ол деген шоқой, оны Япония жақтан. Жарыс қорытындысы бойынша командалық есепте бас жүлде Астана құрамасына бұйырса, екінші, үшінші орындарда Орал мен Маңғыстау командалары өзара бөлісті. Құрметті көрермен, егер бізбен бөлісуге лайық деп тапқан дүниелеріңіз болса, хабарласыңыздар. WhatsApp-тағы телефон нөміріміз 837-264-15 екенін әдеттегідей естеріңізге саламыз. Осы және өзге де ақпараттарды арнамыздың oraltv.kz сайтынан және экранда көрсетілген әлеуметтік желі парақшаларынан қарай аласыздар. Бүгінгі күнге арналған жаңалықтар легі осылай түйінделді. Назарларыңызға Ройл Ломбардтың демеушілігімен ауа райы мәліметі ұсынылады. Өңіріміздің басты арнасымен бірге болыңыздар. Құрметті Орал қаласының тұрғындары мен қонақтары, Ройл Ломбард арнайы жаңа жылға арналған ұтылыссыз лотереясына қатысуға шақырады.
қатысу үшін өнімді лотерея кезінде 3 филиалдың кез келгеніне салу керек. Сол жерден ақ лото нөмірін таңдап, біздің ломбардтан сыйлық алыңыз. Егер сіз қарызға ақша немесе отбасыңыз бен достарыңызға сыйлық сатып алғыңыз келсе, бізге келіңіз. Біз әр қашан және кез келген уақытта сізге көмектесеміз. Мекен жайымыз Евразия даңғылы 89, 4-ші кеңсе. Салковский көшесі 37-1, 84-ші кеңсе. Құрманғазы көшесі 208, 11-ші кеңсе. Он турнише желтоқсан арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Федор Кудей күндіз минус 4, түнде минус 10 градус. Ақсайда күндіз 4, түнде 10 градус. Салқан Шыңғырлауда күндіз 4, түнде 10 градус. Нөлден төмен. Қаратөбеде күндіз минус 4, түнде минус 8 градус. Шымпитеда күндіз 3, түнде 4 градус. Салқан Чапаевта күндіз 2, түнде 5 градус. Салқан Жанхада күндіз 2, түнде 6 градус. Нөлден төмен. Сайханда күндіз минус 2, түнде минус 4 градус. Жәнібекте күндіз 2 градус салқын, түнде минус 4. Қазталықта күндіз 2 градус салқын, түнде минус 5 градус. Қазқалада күндіз 3, түнде 7 градус нөлден төмен. Бірметнайда күндіз минус 2, түнде минус 7 градус. Облыс орталық Оралда күндіз 3, түнде 6 градус нөлден төмен.